Жаяу Мұса, Иса Байзақов, Қали Байжанов, Естай Беркімбайұлы, Жұмат Шанин сынды ұлыларды дүниеге келген Кереку өңірі. Армағайын, жәдігер бағдарламасы бүгін Павлодарда. Шырқа осындайда. Хабарымызды әу дегеннен әннен бастағанымыз бекер емес көрермен. Бүгінгі сырына үңілетін жәдігерлердің де кімге тиесілі боларын іштей сезіп те отырған шығарсыздар. Иә, біз дәл қазір жез таңдай әнші, композитор Майра Уәлиқызы Шамсуддинованың музейіндеміз. Мақсат Уәлидің ғана емес, күллі қазақтың мақтанышына айналған талантты әншіден қалған жәдігерлермен тереңірек танысу. Майра Уәлиқызы 1890 жылы 6 мамырда қарапайым отбасында дүниеге келген. Шын есімі азан шақырып қойған аты Махира. Әкесі Мұхаммед Уәли Уфадан көшіп келген саудагер, бөрік тігумен айналысқан. Анасы Қатира Кереку топырағында дүниеге келген қазақ қызы. Естеріңізде ме? 2001 жылы мәдениет жылы болып белгіленіп еді ғой. Міне дәл осы кезеңде халықтың руханияты үшін елімізде көп деген шаралар атқарылып, мәдени нысандар бой көтерді. Сондай игілікті істердің бірі мына біз тұрған музейдің ашылуы еді. Майра Шамсуддинова атындағы ән өнер шығармашылық музей үйі Павлодар қаласында орналасқан. 2001 жылы 30 қаңтарда ашылған. Бұл ғимаратты 1900 жылы жергілікті көпес Абдул Фатах салдырған. Осы уақытқа дейін архитектуралық ескерткіш ретінде ерекше қорғалып келеді. Музей қорында 104 экспонат бар. Оның 10 шақтысы ғана Майра Уәлиқызына тиесілі. Майра отбасының жалғыз баласы болғандықтан ерік өседі. Кішкентайынан Ноғай молдасынан білім алып, сауатын ашқан. Орыс тілінде еркін меңгеріп, қатарынан озық болып, бой жетеді. Әнге құмар боп өскен Майра, домбыра, сырнай аспаптарын үйренуге талпынады. Міне, дәл осы уақытта әкесі татардың талянка деп аталатын шағын сырнайын қызына алып берген екен. Майра өзінің қабілеті мен дарынының арқасында сырнайды ешкім үйретпей-ақ меңгеріп кетеді. Даусы сирек кездесетін контральто болған әншінің өнердегі баспалдағы осылайша басталады. Майраның атақты тальянкасы. Қолың алғанда ерекше толқиды екенсің. Заманда Керекуден шыққан қаршадай қыздың бұлбұл дауысы бүкіл қазақ даласын шарлады ғой. Әншінің өзін таныстырған атақты Майрасы, бақша әндері де осы тальянканың сүйемелдеуімен дүниеге келді. Майра өз әндерін ғана шырқаған жоқ, қазақтың талай әсем әндерін де тальянкамен тамылжытты. Бұны сезіну үшін көрермен сіздерді осы музейге келуге шақырамын. Тальянка сырнайы гармон аспабының бір түрі. Әсіресе 19 ғасырда Ресейдің солтүстігімен Еділ бойында ерекше танымал болған. Сырнайдың оң жағында орналасқан пернелер саны 10. Ал сол жағындағы үш түйме қоңыраудың дыбысын береді. Аспаптың тальянка аталуын татар ұлты итальяндық саяхатшылармен байланыстырады. Оны орыс, башқұрт татарлар тальян гармон деп атаса, қалмақтар икел, Коми халықтары Саратовқа үні деп таныстырады.
алғанда музейдің төрінде ұлттық аспаптар орын алып тұр екен. Бұлардың Майра Валиқызына қандай тікелей қатысы бар? Бұл аспаптардың жерден орын алуы заңдылық деп есептейміз үлкені. Біздің музейіміз жалпы музыкалық бағытта, сондықтан бұл аспаптардың жалпы жасаған осы өңірдің ұстасы болған, әнші композитор болған Шәкен Рақышев екен. Ал мына домбыра жүйетіне айта кетейін, бұл Қамар Қасымовтың домбырасының көшірмесі, ол Шәкен Рақышевтың ұстасы болған. Әсем әнің жанына серік еткен әнші қыздың есімі Кереку жеріне лезде тарайды. Өзі сұлу, өзі талантты аруға жігіттерінде көзі көп түседі. Сондай бір салтанатты жиында әншіге Мұса Шорманның немересі Жармағанбеттің көңілі ауады. Бірақ түнде Майраны еркінен тыс күшпен алып қашады. Жармағанбетке екінші жар болған әншінің отбасылық ғұмыры ұзаққа созылмады. 2 жылдан соң күйеуі соқыршықпен ауырып дүниеден озады. Оған әкесінің қазасы қосылып, Майра біраз уақыт есеңгіреп қалады. Майра туған үйіне қайта оралып, шығармашылығын одан әрі шыңдай түсуді мақсат етеді. Халық әндерін орындауға машықтанған әнші өзінің де бір айтары болуы керектігін түсінеді. Ерекше тебіреніс пен ұзақ ойдың нәтижесінде Майра әнін дүниеге алып келеді. Бұл ән оның бойтұмарына айналып, атағы алысқа жайылады. Әміре Қашаубаев, Иса Байзақов, Қажымұқан Мұңайтпасов сынды қазақтың дара тұлғаларымен бірге Баянауыл, Қоянды жәрмеңкелерінде өнер көрсетіп, тарихта есімі қалды. Шығармашылығымен бірге жеке өмірі де бір арнаға тоғысып, қуанышты күндері еселіне түседі. 1918 жылы Керекуге Семейдің серісі Балуан Әбілмәжін келеді. Осы сәттен кейін Майра екеуі көңіл қосып, шаңырақ көтереді. Ал мынау тұрған музейіміздің бірегей жәдігері, ол Успен ауданына музейлік экспедиция барысында табылған Майра Валиқызының кереуеті. 20-шы ғасырда біз білетінімізде көптеген қазақтар киіз үйде тұрған, сондықтан қыздардың жатын бөлмесі осындай шымылдықпен бөлініп отырған. Кереует темірден жасалған ғой деймін, иә? Иә, темірден. Александр Затаевичтің естелігінен. Мен омбыдан Семейге ертіспен жүзіп келе жатқанда, каюта терезелерінен контральт тембіріндегі әдемі қоңыр дыбыстарды естідім. Бұл дауыс есі мүлде күтпеген сүйемелдеумен қазақ әндерін шырқады. Керемет үйлесімділік. Әрине, бір минуттан кейін мен төменге түстім. Және 30-лар шамасындағы әдемі, жіңішке, салқындау жүзді қара торы әйелді көрдім. Оның құлағына ұзын шығыс сырғалары, мойнына бірнеше қатар түрлі түсті алқа тағылған. Оның жібек көйлегі мен иығындағы орамалы да түрлі түсті болды. Сонымен қатар осы түстердің барлығының үйлесімділігі әншінің жақсы талғамын байқатты. Оның машықтанған өнерпаз екенін болжау қиын емес еді. Осылайша 1926 жылы фольклор танушы Александр Затаевич Майрамен етене танысып, оның шығармашылығына қанық болады. Шырқап салған әндерінің сөзін жазып, музыкасын нотаға түсірді. Еңбектерінде Майраның сырнайды сүйемелдеуін суреттеп, ғажайып дауысын ерекше әсермен жеткізеді. Бұлбұлдай үніне тәнті болған Александр оны КСРО халықтарының концерті үшін Мәскеуге шақырады. Дерек көздері Майраның шақыртуды қабыл алғанымен денсаулығына байланысты Астанаға бара алмағандығын айтады. Осылайша зерттеуші Затаевичтің арқасында Майраның орындауындағы 14 ән біздің бүгінгі ең құнды жәдігерімізге айналды. Ол қатарда Мақпал, Көкмайса, Қарағымау, Қарагөз, Баянауыл, Телқоңыр, Даланың әні, Құрбым жай, Алғарағай көк, Құсни құрдас, Ісмет әндері бар.
өнертанушылар мен тарихшылар Майра Уәлиқызының өмірі әлі де болса көп зерттеуді қажет ететіндігін айтады. Әнші туралы жазылған еңбектерді салыстырып қарасақ, деректердің бір-біріне сәйкес келмейтіндігін байқаймыз. Музей қабырғалары жәдігерлерді әлі де болса толықтыруды қажет ететінде. Бұндағы әр заттың өзіндік тарихы бар. Мәселен, мына кесе бұл жерге Майраныкі деген болжаммен табысталған. Бір қарағанда қарапайым кесе болғанымен, бұл өте құнды дүние. Себебі, жезтаңдай әншіге тиесілі жәдігердің бірі. Майра Уәлиқызының ізбасары Қазына Сүбекованың айтуынша, кесені анасы кезінде дара тұлғаға тарту еткен көрінеді. Кесе диаметрі 15 сантиметр, биіктігі 8 сантиметр, фабрикасы «Красный фарфорист». Иван Кузнецов атындағы грузин фарфор фаянс фабрикасы 1897 жылы құрылған. Алғашқы өнімдер жергілікті балшықтан жасалды. 19-шы ғасырдың соңынан бастап зауыт қымбат фарфор шығаруға мамандандырылды. Дегенмен Кузнецовтың бұйымдары элиталық үлгіге жатпады. Көбіне орташа табысы бар қала тұрғындары үшін қол жетімді болды. Негізінен қыштан жасалған өнімдердің тарихы Қытайдан бастау алады. Жүздеген жылдар бойы қыш өнерінің қырсырын меңгерген Қытай ұсталары ғажайып фарфор бұйымдарын ойлап тапты. Зерттеушілер бұл жаңалықты 17-ші ғасырда ашылды деп есептегенімен, хан дәуірі кезінде ақ фарфор бұйымдары жасала бастаған. Қытайда Сун дәуірі фарфор бұйымының алтын дәуірі деп аталады. Циндючжен қаласы әлемге фарфор қаласы деген атпен әйгілі. Бұл қалада жасалатын Синхуа фарфоры әлі күнге дейін жоғары сұранысқа ие. Көптеген елдердің императорлары мен корольдерінің сарайларында Циндючжэнде нәзік талғаммен жасалған фарфор бұйымдарынан коллекция жинау мәртебе болған. Ал бұл құнды бұйымдар Жібек жолы бойымен әлемнің түкпір-түкпіріне тараған. Елден ерекше сәнді жүруге дағдыланған әнші қай ортада болмасын дараланып тұратын. Майраның заманында сән әлемі әсіресе еуропалықтар үшін аса маңызды еді. 1910 жылы атақты дизайнер Пол Пуаре өзінің пальтоларын, Коко Шанель бас киім үлгілері мен трикотаж костюмдерді тіге бастады. Әлемді шарлаған сән революциясының алғышарттарын Майра Уәлиқызы ұлттық киім үлгілері мен ұштастырғанын аңғаруға болады. Майра Уәлиқызының қызыл шапанын көріп отырмыз. Бұны бізге музейге ол кісінің туыстары табыстаған қызыл түс жалпы батылдықты, қайраттылықты білдіреді. Концерттік көйлек. Материалы жібек. Өлшемі 44-46. Стилі бел қынамалай тігілген қос етек көйлек. Шапан. Материалы атлас. Түсі қызыл. Өлшемі 46-48. Ұзындығы 98 сантиметр. Жеңінің ұзындығы 42 сантиметр. Байғабыл Жылқыбаевтың естелігінен. Майра татарша киінетін. Арықша, ақсары, ат шақты қарагөз қызға жігіттер қызыға қарайтын. Бай мен бек, сері жігіттер Майраны көруге, әнін тыңдауға әркез құмар еді. Майра, Қажымұқан, Исалар бірге жүріп ел аралап өнер көрсететін. Майра тау бұлағындай таза да мөлдір даусымен ән салғанда даусы бір қарлықпайтын. Қайта ән салған сайын даусы ашыла түсетін. Тыңдаушысын сүйсіндіріп, тебірентіп отыратын. Дауыс асқақтығы, тынысының кеңдігі Жамал Омароваға ұқсайтын. Сандуғаштай сайрап, тотығұстай таранған сұлу Майраның бейнесін суреттеу үшін де асқан шеберлік қажет болар. Оның түп нұсқа портреттері санаулы ғана, соның ең алғашқысы музейде тұрған Жамкен Серікбаевтың туындысы. Майра Уәлиқызының портреті. Авторы Павлодар өңірінен шыққан алғашқы кәсіби суретші Жамкен Серікбаев. Портрет кенепке майлы бояумен жазылған. Ұзындығы 91 сантиметр, ені 77 сантиметр.
Портреттің түпнұсқасы Павлодар қаласындағы Майра Уәлиқызының музей үйінде сақтаулы. Тек қазақ тілінде ғана емес, орыс татар ұлтының әндерін кәсіби шеберлікпен орындаған Майра Шамсуддинованың әндерін Евгений Брусиловский Қыз-Жібек операсында, Бақытжан Байқадамов Майра хорында, Александр Зильбер Қайта туған Қазақстан симфониясында пайдаланды. Ал жазушы ақын Әбділда Тәжібаев Майра пьесасын жазып, әншінің өмірінен сыр шертті. Кейін ол Мұхтар Әуезов атындағы драма театрда сахналанып, көрерменнің ілтипатына ие болды. Ал Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері режиссер Ерсайын Тәпенов пен дирижер Бақыткерей Сәруаров бірлесе отырып, Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында пьесаға өзгеше өн берді. Сол, только бұл әндеріне музыкасына сүйіндікті. Бұл әндер музыка әдерін шынадық. Солысын енді ол әркезесе жасалысын. Оны жаңағы концерт мейстемен актерлер дайындалу керек. Оны фортепиано арнап оң дедік. Солысын оркестрге ойнату үшін, оларды симфониялық оркестрге арнап, партитура жазып өріп болды, оны жазды. Сол жазып, сол спектакль өте үлкен табысын өтті. Деген білесің ғой, әншілік өнер деген біреудің біреуге ауызша берілгеннен кейін, бір әншілер өзінің дауысына байланысты, бірден мен қосып жіберуім мүмкін, біреудің дауыс жетпей қалуы мүмкін, біреулер созуы мүмкін, біреулер ырғағымызға түсіруі мүмкін. Енді айналып келгенде сол. Оның әндері енді Майраның әні деп айтады да отыра береді. Майраның әні Майра деп болды. Мысалы толқыма, бақша, көкшесі кебісімнің, енді сонда керемет әндерді, соның өзінде бізге түскені соны біз көп іздедік, андан іздедік. Бізге түскен түпнұсқалары кейде дұрыс емес. Кейде біресе біреу бай деп айтады, біресе бұлар біреу деп айтады. Соны іздестік, әртүрлі әншілермен сөйлестік көп. Енді Байраны көрген ешкімдер қалмады ғой, естігендер қалды, білетіндер қалды. Соларының артынан іздестіріп жүріп, содан кейін осы сахналап шығарайық. Сонда қалай болғанда да негізінде осы ең бірінші міндет осы Майраның әндерін тарату. Ахмет Жұбановтың «Асқан әнші» «Үздік композитор» атты мақаласынан Майраның творчествосы советтік Қазақстанның музыка мәдениетінде үлкен орын алады. Композитор Зильбер өзінің қайта туған Қазақстан атты симфониясының бір бөлімін түгелдей Майра әнінің негізіне құрды. Бұл ән көп композиторлардың өңдеуінде әншілердің репертуарынан кең орын алды. Майра Уәлиқызы ән қанатында қалықтап, қазақ даласын ерекше сазға бөліп кеткен ғажайып дауыс иесі. Артына өлмес мұра қалдырған әншінің ел ішінде нотаға түспеген әндерінің айтылып жүргені хақ. Ғұмыры қысқа болса да, артына өлмейтін ән қалдырған Майраның 37 жасында дүниеден озғаны туралы мына құжаттар сөйлесін. Бұл ерен өнер иесі Майра Уәлиқызының ескерткіші. Ертістің жағасында әншінің өз атындағы көшеде орналасқан. Биіктігі 3,5 метрден асады. Монументтің авторы қазақстандық белгілі мүсінші Азат Баярлин. Ертістің жағасынан әуелеген ән, Керекуде өткен есіл ғұмыр. Байтақ далаға аты жетті, исі қазақты әнімен әлдиледі. Мына тұрған тас тұғыр, аз ғұмырында әннен құламайтын мұнара тұрғызған Майраға арналады. Біз өз жәдігерін түгендеуге тырыстық, ал ән жәдігерін әлі де болса саралап, зерттеу кейінгі ұрпаққа аманат. Мәңгілік ешкім жоқ, бәрінің дәурен өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.